кішкентай кезімде 3-4 класта ғой деймін. Ауылға папамдармен қонаққа барамын ғой, сонда қонаққа барғанда клет дейді, жазғы ғана тоқалтам дейді ғой. Сол тоқалтамда кәдімгі кепкен еттер бар ғой, сүрленген ет, соның үсті әдемі түскізбен жамылып қойылған. Ана түскіздің кестесі маған сұмдық ұнады да, бірақ бәрі май-май, шаң басқан, кірлеп қалған. Содан кейін мен сол кісінің, сол үйдің иесі ападан сұрап алдым. Айтпақшы, сол түскізді папамдар, мамамдар жұмысқа кетеді ғой, ана кроваттың астына тығып қоямын ғой, матрастың астына. Соны алам дағы, жайып қоямын, содан кейін сабақ оқиын ба, үйде бірінші жасайын ба, сол кестеге қарап жүріп соны жасайтынмын. Мен білмеймін, сондай жақсы көрдім сол жаңағы түскізді. Жылдар өте, сол көне кестеге қызыға қараған бүлдіршін қыз атақты этнодизайнер болады. Қазір Құрмет орденінің иегері, президенттің Алтын Сапа премиясының лауреаты Ырза Тұрсынзаданың қолынан шыққан бұйымдар әлемге танымал. Әр қайсысы өз алдына қайталанбас туынды. Ал этникалық дизайн әлеміне алғашқы қадам бала жүрегімен көне заттың сұлулығын көре білген сәтте жасалып, сол тарихы бар кесте тұмары болып қанжығасына байланған екен. Енді осындай кішкентай-кішкентай тілімдерден құрақ жасап шығу оңай емес, бірақ шыдасаңыз керемет бір әдемі дүние шығады. Қол өнері бар үйге береке келеді. Ең бір қарапайым кестенің әр тігісінде біздің тарих, біздің мәдениет, біздің дәстүр. Олардан нұр тасып тұрады. Жаңа заманның жақсы жаманын екшеп, артықшылықтарын бойға сіңірумен қатар тамырымызды берік сақтауымызға жет. Ұлттық болмысымыздан, төл мәдениетіміз бен салт дәстүрімізден ажырап қалмау, барлық өркениеттер мидай араласқан аласапыранда жұтылып кетпеудің бірден бір кепілі. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Әрине, жалпы мынау ұршықтың мына жерден тастан жасалған, бұны айландырады ғой. Айландырған кезде мына жерге жіп толады ғой. Жіп толғанда жақсы айлану керек ол. Бір қалыпта айлану керек. Жалпы мына ұршықтың жіпті иіріп отырғанда сол жіптің талшығына қарай, соның жіңішкелігіне, соның біркелкіне қарай сол ұршық иіріп отырған келіннің, апаның, әйел адамның мінезі сипатталған. Біздің апаларымыздың, әжелеріміздің қолында осындай ұршық, ол бір қалыпты жағдай болған. Кеш құрым, малды жайғастырып, жаңағы шаңырақтың бала шағасының жанында, немере шөбересінің жанында отырғанда, біздің апаларымыздың бұл болмысы мәңгілік есте қалды. Ол біздің балалық шағымызға үнсіз саяхат. Ал қазіргі апаларымыздың, әжелеріміздің болашақ ұрпақтың есінде қалай қалады деп ойлаймын да. Ғасырлар бойы қиын қыстау кезеңдердің өзінде аналарымыз мата, киіз, жүн, жіп сияқты қарапайым заттардан көркем дүниелер жасау өнерін сақтап, сол қазақ әйелінің иірген жібі өткеніміз бен бүгінімізді байланыстырып тұрғандай. Қандай әдемі мына. Мен ол ойыма болсын қыз бала міндетті түрде соның әдемілігі бар, шыдамдылығы бар, ұқыптылығы бар, үнемділігі бар. Енді айтып отырмын ғой, қазақ әйелінің қырық жанды болмысының талай қырларын тәрбиелейтін бір керемет өнер бұл.
неліктен әлі күнге дейін қыздың жасауына құрақ көрпе қосатынын білесіз бе? Өйткені бұл тек қалың жамылғы емес, бақыттың бастауы іспетті. Сондықтан қазақ әйелі құрақ құрағанда құрақтай құралсын деп тілеп отырады. Американдықтар осы құрақты кәдімгі адам бойының энергиясын жаңағы бақылайтын аппарат бар екен. Сонымен фото, жаңағы фотографияға түсіреді, суретке түсіреді. Содан кейін бір 5 минуттан кейін қолына не береді? Картинка. Құрақпен жасалынған картинка береді. Сонда жаңағы бір 5-7 ары кетсе, бір 10 минуттан кейін жаңа қолында картинаны алып, қайтадан суретке түсірсе, адамның бойында энергиясының барлығын бояу өзгеріпті. Кішкентай ғана картинадан барлық жасыл бояуға боялған екен. Сондықтан да мен кейде ойлаймын, мынау жаңағы расында да мынау құрақтың бөлшектері ол адамның бойындағы жағымсыз энергия, жағымсыз жаңағы мінез, я болмаса бір жағымсыз келеңсіз жағдайлар болса, бұл қолма-қол өзіне сорып алады екен. Мата қиықтарынан көрпе тіккенде ойы өрнекке ғана емес, сонымен қатар түстердің үйлесіміне және оларды тігетін адамдарға да айрықша мән берілген. Әр түстің мағынасы бар. Ақ түс ақмол болсын, жасыл түс көктеп көгерсін, өсіп өнсін дегенді білдіреді. Ал қыздың жасауына құрақ құраған аналар тілек тілеп отырған. Мұны бір тылсым кодқа балауға болады. Бар арманым осы қазақтың қырық жанды, ғасырлар бойы қалыптасқан қырық жанды өзінің мінезі бар. Сол мінезін қайтарғым келеді. Биыл көктемде Ертіс жағасында ерекше гүлдер қауыс жарды. Жұмсақ, үлпілтек, нәзік. Бұл бәйшешектер 4 ай бұрын басталған бірегей марафонның нәтижесі еді. Ерекше шараның бас бапкері Ырза Тұрсынзада болды. Бұл фестивальді біз өңірлерде де өткіздік. Шымкент қаласында, одан кейін Жамбыл облысында, Маңғыстау өңірінде, Атырау өңірінде, Ақтөбеде болды. Бірақ өкінішке орай, мынау карантиннің кезі, пандемияның, сонан кейін мен ұсыныс жасадым, осы фестивальді біз онлайн өткізіп көрекші деп. Мыңда бір рахмет. Бұл онлайн фестивальді ең бірінші болып қолдаған осы Павлодар Ертіс Баян өңірінің әкімі Абылқайыр Бақтыбай Ысқақов мырза болды. Той болсыншы осы қазақтың қыздарына мынау наурыздың алдында деп бұрқыратып мен 100-ден астам сертификатты бердім. Бұйыртса осы қыздар аяқтанып өздерінің кәсіптерін дөңгелетіп тәй-тәй басып өз алдына жаңағындай үлкен бір ұжымның басына келеді деп ойлаймын. Бүгін мысалы біз 8 балалының ананың кәсібінің тұсауын кестік. Үйлер мен пәтерлердің интерьері бір-бірінен айнымай бара жатқанына етіміз үйреніп кетті. Соңғы үлгідегі жиһаз, онымен түсі үйлесетін перде, тұс қағаз бен кафель, еденді түгел жайылған кілем, хай-тек бұйымдар. Ал әлемде этнодизайнге қызығушылық артып келеді. Себебі оларда көзден көшіп, көңілден көмескі тартқан тарихтың ізі бар. Ұлттық нақыштағы бөлмен жасайым десеңіз, тек қана көрпе жастық қана емес, ол біздің ұлтымыздың тарихына үңілсек, біздің қара шаңырағымызға үңілсек, мынау киізге жасалынған воволочная живопись дейді, киізге жасалынған сурет.
Мына жерде мынау жаңағы өте бір танымал петроглиф. Бұл петроглиф біздің қазақ таласында шатқалдардағы суреттер. Мына петроглифтің суретіне қарасаңыз, бұл алтын адамның суреті. Жаңағы жіппен иілген кесте, ілме кесте, айқас кесте. Келі келсәппен көбі тұр. Көне көбі, көне жаңағы келі келсәп, мына жерде мынау келсаптың өзінің түріне қараңызшы қандай әдемі. Мынау бұл енді дизайнер, асқан дизайнер болса да, дәл осы тарихтың ізін, дәл осы жаңағы уақыттың ізін мен ойлаймын салу өте қиын. Мына жерде міне тарихта, уақытта өзінің жаңағы қолтаңбасын тастаған. Егер де мен ылғи маған келген қыз келіншектерге айтам, шаңырақтың басында төрінде міндетті түрде сол шаңырақтың тұмары сол ата-бабадан қалған бір кәде, ата-бабадан қалған бір жәдігер. Ол бәлкім кішкентай апаңның жаңағы бет орамалы болуы мүмкін, ол ақ жаулығы болуы мүмкін. Менің апамның бөртпе шәлісі менде әлі күнге дейін сақталған. Я болмаса кәжеке, камзол, білмеймін, тіпті аяғына киген байпағына дейін, аяғына киген жаңағы галошына дейін. Оның барлығы тарих. Жақындасу заманында айтып отырмын ғой енді, жақсысын алып, жаманнан жиіркенетін, жаманын жаңағы ажырата білетін ол тек қана ұлттың өзінің тұғырлы тамыры ғана. Өзіне керек дүниені алып, жат дүниеден жиіркенетін, жат дүниеден алшақтайтын тек қана ұлттық сана бар.